Artova Show. Artova, Artova Show. Artova Show. Artova телеканалында. Artova Show. Assalamu alaikum, Atıvı telekanalının aziz ıqlaspentleri, qadırlı tamasha köyler eferde, hapte davamında ıqlaspentleri asıqa kütetuğun Atıvı Show körsettuğu. Azizler, bugünkü söhbetimizde kızık bolat degen ümittemiz. Bugün sel körsetuğumuzdegi mimanda elbette siz tanımağınız mümkün, bırak onun önerin jüde jaqsı tanıysız. Demek, ұлыма айтқанымызда қосыққа сән беруші, сәнлеуші, халықтың тілімен айтқанда аранжировщик Еділ Парақатов. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Атыва шоу каналының тұрақты көрермендері. Ал көрсетуге қош келдіңіз. Ау, рахмет. Негізінде Еділ аға ойыңызда болды ма? Мен сондай бір телевидениеге шақырады деген нәрсе. Ойымда жоқ, ойымда болған жоқ, бірақ өзіңізге де ұсыныс тастадым, шықсын деп. Мен енді ағалардан бұрын шығып кеттім, енді ағалардан кешірім сұраймыз. Негізі ағалар бірінші шығу керек еді. Ағаларым бар, аранжировщик, үлкен. Солардан күтіп едім шығады деп. Негізі бірден менен басып кетеді. Бірінші мен шығамын деген ой болған жоқ. Енді нәубетпен нәубет ол инсанларға да барамыз. Енді біз бірден өзіңізді жақсы білгеннен кейін, сіздің істеп отырған жұмысыңыз кеңінен тарқалып отырғаннан кейін бірден сізге бағдарландық. Енді басқа ағаларымыздікі де бір тар айланып отырыпты демейміз, олардікі де істеніп отырыпты, халыққа қаншама хит қосқыларды істеп беріп отырыпты. Дегенменен енді әумет несібе сол шығар. Көрсетуді көріп баратығыңызды біз білеміз. Себебі айрым мемалардың пікірлерін бізбенен талқылаған оқтыңызда болды. Ауа, оғанның кәретпеймін. Талқыладым. Демек, бізде алдын айтылмаған кәпілер, еділаға ақиқатларды айтуға тайымыз. Тақырлесе. Сізлер туралы қалықтың ішіндегі маған ең ұнайтығын бір пікір, яғни аранжировщиклер туралы отырып алып ақша табады деген. Сіздердің мінетіңіз, мен білмеймін, енді қатты бір халқы білінбейді де, көрінбейді де. Бірақ дегенменен қосық шығу үшін үлкен мінет сіздердің желкеңізге жүктеледі. Енді әмеге енді бірдей жеткізу қиын. Айтады ғой, енді айды етекпен жоқ болмайды, неғып болмайды, жасырып болмайды, ауырып жасырсаң қанша сымасы бәлентіледі дейді оның. Енді болады, айырымлары болады сіздердікі. Рахат отырып алып бір жерде деп алып тұрып тіктей қолдарыңыз қимылдатып жіберсеңіз ақша табады дейтілер болады. Енді әмесіне бірме бір түсіндіріп отыра алмаймыз да. Бізде мандай бар, мандай бар. Енді айырымлары болып келіп отырса, сол кезде түсінеді. Мынау қатты қиын екен, мен ашып кетпей ма, андай ма, мандай ма деп сұрайды. Енді жақсы көрген талабыңды жақсы көріп істесең, ол өзіңе білінбейді да, енді сырттағы адам ми ашуы болуы мүмкін. Мен мысалға өзім машина оңдауды білмесем, машина оңдайтыларға барсам, анаған қалай қолың жетеді деп отырамыз ғой. Мысалы анаған қалай ашасаң, сен мынаған қалай ашасаң, оның бір сұлулары бар ғой сондай біздерде де. Өзіне жараса енді әр жұмыс тараудың өзіне жараса минеті бар. Бірақ жақсы көріп істесең сол тарауды қиын болмайды деп ойлаймын негізі. Бұндан 20 жыл, ямаса 25 жыл алдын сіздердің кәсібіңізге меніңше қатты бір зәрулік болмаған шығар. Бірақ әйне әзіргі уақытта заман талабына сай сіздерге талап күшлі. Бірақ қосықтың дөрелігінде халық көпшілігі біле бермейді. Шайыр қосық жазады, композитор музыкасын, шайыр текстін жазады, композитор музыкасын жазады, атқарушы қосық айтып шығады. Ортада сіздердің бейнетіңіз білінбей қалып қоя береді көбінесе. Сол үшін де көрсетуге сондай аранжировщик ағаларымызды да шығаруды ұйғарған едік. Әсте-әсте басылып жатырмыз. Бір сұрау. Хит шығарып бере аласыз ба? Деп келген инсандар болды ма? Хит шығарып беру маған кепілдік бересіз бе хит қосыққа деп? Хитқа ешкім гарантия бере алмайды. Бірінші Алла, екінші халық. Сені халыққа 100% өтесең деп айтуға мазыр білмеймін. Өйткені біреуге ұнаған қосықшы біреуге ұнамайды. 10 адам болса соның 5-еуіне ұнаса 5-еуіне ұнамайды деген дейді. Хит жазып беру ешкім гарантия бере алмайды. Өйткені ол әуелі Алла, одан кейін халқың ғой. Бәрі заттан сол шешетін адам халық. Ол сен мың жағынан аранжировщик болып өйтіп хитті гарантия беретін болса ол кезде білмеймін енді басқаша шығар ол қандай гарантия болатынын білмеймін мен ақылым. Қазір көпшілікке қосық сілеп бергенсіз. Енді бір сұрау қызықтырып отырыпты. Алдыңызға келген қосықшылардың ішінде
сондайлар болды ма? Яғни дауысының өзін таналеске туыры келтіру үшін бір қанша минет еткен уақытларыңыз? Болады. Бірақ, Құдайға шүкір, менің өзімде ондай қатты ондай көп білінбеді. Бірақ, болады, айрымлар болады, бірақ ол кезде олар қосық емес болып келеді. Қосық қызығатын мен қалай болады, айтсам деп едім. Енді ондай келген адамдардың жаңа кеулін түсірмей, көкірегінен қайтармай, мысалға соң совет береміз. Музыкальный азыр базардың қасындағы школға бар, вокалдан беретін мұғалімдер бар. Сөйлеу бар, вокал, яғни дауыс сазылау дейді ғой. Дауысыңды мына несін ашады, диапазонын ашып береді, постановка несін қойып береді. Басқа клиппен қойнесін. Бірақ мен сескен қосықлардың, қосықшылардың арасында ондай. Құдайға шүкір. Біз қосықшылардың көпсінде Аллаға шүкір талант бар. Талант. Мен білмеймін, әркім әртүрлі ойлайды ғой. Енді ана біреулер қатты профессионал талап ете қойған болмаса, бірақ Құдайға шүкір менің арамда, бірақ нөксте мен қосықшылардың почти бәрін білемен ғой. Но айтады, но айта алмайды деп бөліп алып жармаймын. Әрқайсының өзіне жараса жұмысы бар, өзіне жараса несі бар, дауысы бар. Мысалға мына баланың айтылуы басқаша, мынанікі басқаша, мынанікі үшеуі болса, үш түрлі айтып береді саған. Әмен өзінің жолына салып айтады ғой енді. Бірақ дауыс тазалау бойынша маған ондай келген жоқ. Енді айрымлар анандай тазадан үйреншікпен аға дейтілерді, бірақ записке түсірмеймін мен. Өйткені алдынан совет беремін. Інім, сен дұрыс жағынан түсінуге әрекет жаса. Сен мынандай жерге барсаң, оларам советіңді алғаннан кейін кенен рахметін айтады. Аға, барып атырман, таярланып атырман, Құдай қаласа. Енді мінсіз адам болмайды дейді ғой, бәрімізде де болады ғой, кішігірім кемшіліктер болады. Бірақ енді білмеймін. Менде болған жоқ, бірақ тазалау бойынша Құдайға шүкір балалардың бәрі. Бір адамнан екі адам жақсы, екі адамнан үш адам жақсы дейді ғой. Ойласып отырып істейміз, нерің қайтып түсейін, мен бәрібір совет сұра алады, сұралмайды емес. Давай сен мынандай алып, нерің мынандай алып түссең, мынандай болса, мынандай болады деп балалар отырамыз қасымызда, бірге отырып, ойласып отырып, бәрібір бір состав болып, команда болып. Жалғыз өздеріміз жаңа идея жоқ, мынаны қайтып түсетін едік, мынаны қалай қылсақ болады деп отырмаймыз. Балалардың бәрі де сондай кішігірім отырып, ойласып отырып, мен мынандай қылып айтсаң сұлулау болатын еді, мен мынандай алсаң мынандай болатын еді деймін, сондай ойласықпен түсіледі. Ананың ғам кеуілінен, мынаның ғам кеуілінен, өзіңнің ғам кеуілінен шығады да сол кезде. Командамен сескен жақсы. Ауа, командамен енді бір адамнан екі адам, екі адамнан үш адам дейміз ғой. Сондай, бұл тарауда да сондай. Аранжировка істесетін болсақ, ойласып қосықшылармен. Мынандай қосық бар, тыңдап көрсең, тыңдайды, идеясын айтады, мынандай стильде мен айтқым келіп жүр. Или мынандай стильде деп айтады. Болды. Егер мен ол стиль қолымнан келмейтін болса, базар техника раважланған, қазір інілеріміз шығып жатыр ізімізде, жораларымыз бар, ағаларымыз бар, мен деген аранжировщиктеріміз. Соларға айтамын, соларға барып көр. Әрқайсының өзіне жараса стилі бар, өзіне жараса несі бар. Соларға барсаң, тең болсын, маған қарағанда солар көпілеу біледі. Деп айта аламын. Егер өзіңіз қолыңнан келетін стиль болса, өзіңіз стильмен, я қолымнан келмейтін болса, айтамын, мынандайға барсам, істеп береді саған. Еділ аға, біз сізді көрсетуге шығаруға түрткі болған нәрсенің біреуі бұл сіздің сырт елде істеп келгеніңіз. Әйне қазіргі уақытта Қазақстан Республикасындағы да бір қанша жұлдызлармен, бір қанша қосықшылармен байланысыңыз бар. Елге дейін де ол жаққа сіз қосық істеп беріп тұрсыз. Енді біз анық мынау деп біз білмейміз, бірақ меніңше сол Қазақстан елінен бізге келіп отырған қосықлар тек осы Қарақалпақстаннан шығып кеткен қосықлар болып есептеледі. Келін айтып берсеңіз, ең дәстүрлі оны өзіміздің елде басылғансыз, һәм Қазақстанға кетіп қалғансыз, һәм Қазақстаннан алжасбасам жақын арада қайтып келдіңіз 1-2 жылдықта. Кетуге не себеп болды, келуге не себеп болды? Кетуге Алматыға Мирадин Абдуллаев деген қосшы бар.
Digimiran. Digimiran deyimiz ғой енді. Сол ағам ғой енді. Ағам аранжировщик керек. Сырт елдам көр. Нең өседі, мінеңнен қалай болады, баяқта да көрсең фантазияң асады. Көр айтыр деп сол кісі бірінші көмек берді маған. Сояққа барып, сол қуат достым Қуаттың үйіне барған уақытта сол Қуат айтты, барып көрсіш. Айтыр, аяқтан көрсең жаман болмайсың ғой деп, сол кезде жоғала беріп, яқшы мен бір сөйлесейік деп, сол Мирош, Диджей Миран, күтіп аламан деді өзім. Болды дедім, сонымен шығып кеттім ғой. Шығып кеттік, есатқа қарамадық. Сонымен бардым, істедім, бірақ жасырмаймын, барған уақытлары 2 ай қиналдым. Өйткені стилін түсінбедік. Енді Хамеді қиналады ғой бірінші барғаннан. Стильдің өзі, ояқтың нелері басқаша, біздердің басқаша дегендей. Енді бәрі сырт ел болғаннан кейін бар көрдім, істедім. Аллаға шүкіршілік. Тек бір мен емес, бірінші ұстазым кетті ояққа. Памир Убайдуллаев деген. Одан кейін ағам Құдай берген Сермедіп. Худик деген атпен танылған сол кісі барды. Одан кейін Сұлтан Зияев барды. Одан кейін Азиз Айтжанов барып жатыр. Одан кейін тағы бір інім бар. Ініміз Бахадыр Қадырымбетов деген. Сол жігіт бар. Олам тоже сол Алматыда жұмыс істеп жатырды. Студияда. Аллаға шүкіршілік. Мен мақтанамын. Мен бір өзім емес, бірақ Құдай берген Сермбетов почти хитлардың бәрін жазған. Сол кісі. Сұлтан Зияев бар. Олам хит жазған. Кім хитларды жазып қойған. Қазіргі күнделікті есіп жүрген қосықтарымыздың көбісін сол Құдай берген Сермбетов, Сұлтан Зияев, Азиз Айтжанов, Бахадыр Қадырымбетов, ұстазым Памир Байдуллаев бар. Сол кісілер. Мен де барып көрдім, сіледім, Аллаға шүкіршілік. Жаман болған жоқпын. Көр, қандай стиль болады, қандай болады, біздерге де сондай стиль кіргізсек болады екен деп, баяқтан енді бәрібір жинап келесең ғой, багаж жинап келесең, өзіңе мандай зат істесең, мандай болады, мандай зат істесең, мандай болады. Келуіме себеп, негізі полный шығып, шоттан шығып кетемен деген ой болды, көшемен деген. Көшіп, сайқа барып, жұмыс істесем деген ой болды, бірақ әкем мазасыланып, ауырып, қастеленіп қалды. Бір жағынан балаларым ер жетіп келатырды, балаларым енді жартысы сояқта оқып келді, сояқта тәлім алып келгеннен кейін бияққа үйренісу қиын болды, бірақ енді мен жалғыз ұл болғаннан кейін әкем тастап кете алмадым. Енді ол кісілер, қартайған кісілер, басқа ләжімам жоқ. Соған қарау керек. Менен басқа інім болса өзі, ал інім саған күш қуат деп мен жинастырып кетедім ғой. Қазырам шақырып тұрды, қашан келесең, қашан келесең дейді, бірақ енді айтып жатырмын оларға да түсіндіріп, мен осындай болып жатыр жағдайым, әкем біресе ауырып қалады, біресе мандай болып қалады, сондай жағдаймен қалып кеттім ауылдан. Қалмасаң болмайды, одан жора жолдасам сияқты, туған туысқаным сияқты, не қыласаң барғанменен майлы ояқта бәрі басқаша жасауың мүмкін, бәрі жора жолдасының орны бөлек, туған туысқанның орны бөлек деп. Бір жағынан Бахадыр Азымбетов жорам ғой енді. Досым сол алып не қылды мен, алып қалды. Не қыласаң барған мен, барып, құры. Нүксі де сібір интернет рауажыланды ғой біздерді де деп. Яқшы деп, жаман емес, әзірім істеп жатырмыз ғой, ояққа істеп жатырмыз. Аллаға шүкіршілік. Меніңше ауылға қайтқаныңызда бір қатты қате болды деп айта алмаймыз. Себебі біздердің елде де хит қосқылар шығу керек. Қазіргі уақытта көз тимесін, Қарақалпақ эстрадасының өзі өзбек эстрадасына, қазақ эстрадасына тікелей тәсір көрсетіп отырды. Яғни біздердің қосқыларды олар да аудармалап айтып отырды. Жоғарыда айтып өттік, Құдай берген ағамызды. Құдай берген деп расын айтқанда көбісі танымайды, Ходик деп таниды көбісі. Керек болса Қайрат Нұртасовтың да қосқыларын жазып берген инсан. Аранжировкасын істеп.
Tek bir hayrat emes, paşti biz Kazakstan desengen bolat. Dayı bergen senin besim. Ol ağamız eñ dastlap biz neşe san bir budan 10 san yamasa 15 san burun ertirek ol insanga baylanıp edik, biraq tilekke qarşı baylanıp almadık. Jawap aluwımız qıyın boldı, jawap ala almadık hesabı. Bolmasa ertirekte oyımıza kelgen ol insanı körsötüge mürat etu. Endi buyurğanı buyurğan waqta boladı. Ol insanı kelecekte de şağıramız körsötümüzge eger razılık berse. Eñ qızıq şeri yani mağanımız tamasha köylerge kızıq jeri studiya bizlerde de körsötüp ötemiz ekranda bar eken qomnanday studiyalar bizlerde de bu qancha men eslendigi degen narsalar bolat studiyanı tikleu üçin qancha qarjı ketti studiyanın remonti ma ya ele ulma hammesin siz usu jerge kirib oturasız ma degen apparaturası remonti ulma kirib oturuğunuz usu jerge ремонтқа біраз кетеді ақша. Не сұм екен айтылмай қойсын, бірақ енді соған жараса кетеді. Енді бұзатта шек жоқ. Істеймен десең кете бересің. Енді сырт елдің студияларын көрсең, мына нелердің студиясын көрсең, көріп ой ол десең, мынандай студиялар енді әмесін істеу үшін соған жараса аппаратураң болу керек. Бірінші кезекте. Мынандай сөз бар ғой енді. Жаңа 1 миллионға колонка алатын болса соның 500 мыңына колонка, 500 мыңына комптың тістет дейді. Өйткені соның жағдайына қара дейді. Соның жаңа ауарасына қарап, несіне қарап істейді да. Акустика дейміз ғой. Губкасы, жаңа ішіндегі ұстап тұруы, қатты қысыбам кетпеу керек, қатты қаңғалабам кетпеу керек. Нормалдық орнында дауыс жазған уақытта да четко жазылатын қылып істелінеді. Бірақ енді ремонт бәрі керек. Ремонт болмаса өткен азырғы уақыт тілмей айтқанда сүйзіне деген нәрсе бар балансировка дейді ғой халықтың тілмей айтқанда балансировка жаңа гитара қалай шығып тұр бас гитара қалай шығып тұр фоны қалай шығып тұр аккорды қалай шығып тұр бәрін бір орынға бір жиналады сол бір тақылаймыз бәрін тақыланады оны көріп шығылады енді әзір астиясын кие жатырмыз аллаға шүкір інілеріміз шығып жатырмыз сүйзіне шүкір Тимур деген жігіт соған барып отырыпты одан ағамыз бар почти ұстаз ағамыз іздеген болады аббас төренияз ең бірінші сол кісі шыққан енді азы оның ізін шәкірттері басып келе жатыр ол кісі де істеп жатыр бұлам істеп жатыр бара береді қосқышылар бұл жерде аранжировкасын істейміз сведение қалегеніңе бара бересің дейміз бара береді өздері таңдайды аббас ағаға барады болмаса тимурға барады келіп шығу жағдайына қарап енді оны бірақ енді негізі заман талабы бойынша сведение отдельный аранжировщик отдельный екеуі екі түрлі жұмыс істеу керек сіз сведение істемейсіз бе сонда сведение істеймін мен бірақ қазір оған ондай уақыт жоқ өйткені аранжировканы істеп миың шаршағаннан кейін сен сведениеге отыру үшін кемі бір екі күн үш күн демалып болып сведениеге отырмасаң аранжировкасын істеп болып сразу сведение істеу деген нәрсе ол бәрі алжастырады адамды ана зат қатты шығып кеткен екен мынаны қайта ертесіне тыңдайсаң өзің ошибкаңды өзің біліп отырасың қатеңді ана жер уже анаған жіберіп қойғаннан кейін ойланып отырасың сен таратпай тұр қайтадан неғылып жіберейік көріп жіберейік деп отырғаннан ана жақта ағаларымыз жаңағы інілеріміз отыр таза баспен соларға жіберіп жібереміз өздері сведениесін қоя береді басымызды ауыртпаймыз да өйткені бәрін енді өзіміз істеп өзіміз қоя беретін болсақ білмеймін мен жаңағы баяғы шу айтқандай өзің істеп өзің айтып өзің тыңдай ғой дегендей болып кете ма деп сведениешінің орны бөлек аранжировщиктің орны бөлек композитордың орны бөлек шайырдың орны бөлек бірақ қазіргі уақытта сондай инсталлар бар әммесін өзі сілейді қоса да жазады композитор аранжировканы да өздері сілейді бар шыға қойсын шыққаны жақсы ғой енді ол бәрінде емес қой бір 20 аранжировщик болса сол 20 аранжировщиктің ішінде бір екеу үшеу сондай болып қалады ондай болған жақсы бұл сұрауды не үшін бердім себебі кешегіде бір келген уақытымызда кішкентай бір мынауырақым колонканың өзін алжаспасам 15-30 миллион дедіңіз бе кішкентай колонканың өзі 30 миллион болса енді оның басқа техникаларда бір қанша бар
Демек, сумма айтылмайды. Құлласы бізде қанша кетті? Бір талай кетті ғой дейді ғой. Сол жауап әзір. Құлласы бір талай кетті. Мен де аранжировщик болғым келеді дегенлер болды ма? Ізіңізге шәкірт болып түсейін дегенлер. Һәм сіз оларға қандай жауап бердіңіз? Шәкірт болайын деп келгендер бар, келіп алмадыр. Кемедіміз келеді. Жақсы көретіндерім бар. Аға, менен сұрайтын мысалы, қолтаған нөмірін берсеңіз, тікелей өзіне байланысып, сол кісінің дөретушілігі ұнайды дейді, істеген жұмыстары ұнайды дейді. Аға, Худигаған нөмірін берсеңіз, сол танағанын, енді ол кісілердің құрдан-құрдан нөмірін беріп жібере алмайсың ғой, өзіне бірау сұрайсың. Аға, бір кісілердің нөмірін сұрап атырыпты деп. Мәйлі десе, беріп жібере қоямыз. Бірақ енді өзіме келгендер болды, інілерім бар. Шәкірт таярлау үшін уақыт керек. Отыру керек. Мына мандай болады, мына анандай болады деп. Мына мандай алса, мандайға келеді деп. Өйткені бұл тараудың өзінің істеп атқан жұмысымыздың жұмысы бітпейді. Күніге жаңа өзіміздің тілмен айтқанда күніге бір плагин, күніге бір звук шығып отырды. Оны анаған сен өзің үйрену боламын дегенше ана ұмытып қалады мысалы. Рас, күніге мысалға біздің каналымыз бар. Каналға жіберіп отырады, мына звук қандай, мына звук қандай. Мен өзім даже біреулерден сұрап отырамын, мысалы Султан аға, мына ер мандай екен, мына звук қандай екен, Кодиға аға, көрдіңіз бе мына звукты деп. Шұқылап көргендер болса, ауа білемін дейді, бірақ білмеймін, анан мандай екен, мынандай екен дейді. Өйткені бұл тараудың болды, точкасын қойып тастадым, мен пегіне жеттім деген адам жоқ та. Өйткені рас, күніге бір звук шығып жатыр, күнде жаңа нелердің ғам, камерашылардың күнде бір флагин дейді ғой, свет қойып беретін спектакль коллекция дейді. Біздерде сол дауысқа қоятын флагині, аранжировка қоятын мастеринг дейді, анау дейді. Тегіне жете алмайсың. Бірақ сұрап үйренемін дейтіндер болса, бірінші YouTube-тан көріп, YouTube школа болу керек. Содан сәл-сәл өткені бұларда отырып, бірме-бір көрсеткен, қандай істеу керек, қайсы фактіні ашу керек, новый факт қалай ашылады, аранжировка қалай ашылады. Қалай стиле дорожкасы қалай ашылады, трек қалай ашылады. Бәрін бірме-бір. Енді қатты анандай бір нөл адам болса мен үйретіп отыруға уақыт жоқ шынымен. Өйткені жұмысқа барамыз, жұмыстан келіп студияға келеміз. Күнде сол. Жұмыс процесіміз, келіп жұмыс істеу, жұмыс істеу. Клиенттеріңе шығып тұр, мен балаларға үйретіп алайын деп айта алмайсың. Оған арнай уақытыңды қой. Енді білмеймін, сырт көзбен қарасаң мынау жаңағы не екен, жаңа үйретпей деген дейтілер болады ғой. Үйретпей деген, жаңағы қопал екен дейді. Кейбіреулері болады, звондай береді, звондай береді. Былай өтіп бара тұрам, кіріп кетейін деп едім. Былай өтіп бара тұрам, кіріп кетейін деп едім. Бұл болмайды да, өйткені бұл музыкант адамдардың орайы болғаннан кейін ешкім ерігіп жүрген ешкім жоқ та. Шыны керек. Келеді, таза жұмыс істейміз ба, ауа істеп. Ешпен келіп отқан уақытта қасыңа келіп тұрып, жаңағы студияның затын үйренейін деп едім, үйретіп жібермейсің ба деп отырса олан болмайды да. Енді арнайы мына театральный институтта бар, звукорежиссер деген бар. Сол жерге тапсырса сол жерден көрсін, жаңағы сырттағы оқитұғын. Болмаса ушный оқиды, көре береді ғой. Мен бірақ үйретіп отыра алмаймын, өйткені уақытым жоқ. Бірақ білетін шәкірттерім бар. Аға, мына звук қандай, өйткені бұл тарау мен білмеген нәрсені інілерім білуі мүмкін, кеше шығып келе жатқан інілерім білуі мүмкін. Олардың білмеген затын мен білсем, менің білмегенімді олар білсе, мен сұрай береміз. Бетті қоясың ондай жерде. Мынаны қалай істеп қойыпсың, інім деп сұраймын. Аға, мынандай, мынандай, мынандай ғой дейді. Болды. Сонда мынандай бола ма? Ау, дейміз. Сондай тарау да ол. Майда шүйдесі көп. Ау, майда, өйткені сенің білмегеніңді шәкірттерің білуі мүмкін. Содан сұрайсаң, өйткені сол істеп қойып сол затты. Істеп қойғанбыз, сұраймыз. Ана звукты қаяқтан алдың, ананы қалай істеп қойыпсаң, сұраймыз. Бұл сондай тарау. Ешкім мынаның пегіне жеттім, мен қойып тастадым, болды, қолмашинел точкасын қойып, менен өтетін адам жоқ деген адамның өзі жоқ шығар деймін. Демек, қазір заман талабына сай әртүрлі жаңалықтар шығып жатыр, соларды сіздер меңгеріп баруыңыз керек. Дүние стандарттарындағы қосықты шығаруыңыз үшін. Атова телеканалында.